Бүгінгі ораза айт күні Алматының орталық мешітінде сауапты іс жасалды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы мен зекет қоры бірлесіп, қаланың әр ауданынан әлеуметтік жағдай төмен және көп балалы 50 отбасыға көмек қолын созды. Жаңа оқу жылы алдында 350 балаға мектепке қажетті оқу құралдарын тегін үлестірді. Артынша дүйім жұртқа айт мейрамының мерекелік дастарханы жайылды. Айта кетейік, игі шараға жұмсалған 2 миллион теңге қаражат қасиетті ораза айында жамағаттан жиналған пітір садақа мен зекеттің ақшасы. Дәстүрге айналған ұлық іс келер жылда өз жалғасын таппақ. Мақсат бұл жерде мешітке келгенде Алланың үйін көріп, Алланың үйінде бір рухани өзіне бір күш алып, имамдардың батасын алып, болашаққа деген өздерінің жарқын жүзді болуына сол біз де тілектесіміз білдіріп, сол өзіміздің азынан тай сыйлығымыз берудеміз. Осы іс шараға біз барша халқымызды жұмылуға шақырамыз. Тек қана мешіттер емес, әрбір өз жүрегінде иманы бар адам, кейінгі ұрпаққа деген өзінің осы еліміздің болашағын ойлайтын әрбір азамат өзі көрген осыған мүмкіндік болмай жатқан семьяға, жанұяға көмектесіп, қамқорлық жасап қолын созатын болса, үлкен игі шара болып табылады.